Сәлем достар, бүгін біз Қазақстандағы ең танымал екі ютуберді салыстыратын боламыз. Бұл NoNiKZ және Азамат Тұрсынбай. Достар, ең бірінші арнаға жазылып, лайк басып кет. Екеуіне де көп адам біледі, екеуінде де өз ісін маманы. Бірақ сұрақ, қайсысы мықтырақ? Бүгін біз олардың арналарын қарап, әр бағыт бойынша салыстырамыз. Бәрі әділ болу үшін әр бөліміне тек 1 ұпай береміз. Айтпақшы достар, Бақытгүл апаның YouTube арнасына жазылыңыздар. Бұл арна жай ғана влог емес, өмірдің шынайы тынысы мен жылуы сезілетін нағыз өмір мектебі. Дәмді тағамдар, шынайы өмір, жылы сөз бәрі осы жерде. Арнаға бұл видео комментарий арқылы жасалды. Сіз де комментарий жазыңыз. Онда бастайық. ютубта кімнің аудиториясы үлкен, соның ықпалы да көбірек болады. NoNiKZ арнасында 1 миллионнан астам жазылушы бар. Бұл үлкен жетістік. Ол Қазақстандағы ең көп жазылушысы бар ютуберлердің бірі. Ал Азамат Тұрсынбайдың 344 жазылушысы бар. Бұл да жақсы көрсеткіш, бірақ әлі де өсіп келе жатқан деңгейде. Яғни бұл бөлімде жеңімпаз NoNiKZ. Ол көп жылдан бері ютубта жұмыс істеп, тұрақты аудитория жинаған. Ұпай NoNiKZ-ге 1. Видео саны мен белсенділік. NoNiKZ арнасында 1300-ден астам видео бар. Ол дерлік әр апта сайын жаңа видео салып отырады. Бұл оның еңбекқор екенін көрсетеді. Ал Азамат Тұрсынбайда бар болғаны 97 видео ғана бар. Бірақ әр видеосына көп уақыт жұмсайды, сапасы қатты мән береді. Оның видеолары қысқа фильм сияқты, мәні бар, ерекше түсірілген. Бірақ біз бұл бөлімде белсенділікті, яғни жиілік пен тұрақтылықты бағалаймыз. Сондықтан бұл жерде жеңімпаз NoNiKZ. NoNiда 2 балл. Контент түрі. Енді олардың контентіне тоқталайық. NoNiKZ ойын контентімен танымал. Ол сәлем көрші, хоррор ойындар сияқты ойындарды ойнап, көрерменге қызық сәттер көрсетеді. Кейде қорқынышты, кейде күлкілі, кейде тіпті таңғаларлық сәттер болады. Оның видеосын көріп, көңілің көтеріледі, уақыт тез өтеді. Ал Азамат Тұрсынбай мүлде басқа бағытта. Ол шығармашылық және ерекше видеолар жасайды. Мысалы, ол хоррорлық ойындар көп ойнайды. Кейде оның видеолары тіпті өнер туындысы сияқты көрінеді. NoNiKZ-ге көңіл көтеру, Азаматқа ой салу. Бұл жерде біз контенттің ерекше болуын бағалаймыз. Сондықтан бұл ұпай Азамат Тұрсынбайға. Монтаж және визуал. Монтаж дегеніміз видеоны әдемі ету, көрерменді ұстап тұру. NoNiKZ видеолар көңілді, динамикалы, эффект көп, жылдам кесілген кадрлар, қызықты сәттер. Бірақ оның монтажы классикалық YouTube стилі. Ал Азамат Тұрсынбай болса, монтажды өнерге айналдырған адам. Оның әр видеосында жарық, дыбыс, түс, музыка бәрі ерекше. Кадрлар бір-біріне әдемі өтеді, сюжет қызықты. Кейбір видеолар нағыз қысқа метражды фильм сияқты. Сондықтан монтаж бен визуал сапасы бойынша ұпай Азамат Тұрсынбайға. Достар, егер сізге Азамат Тұрсынбай немесе NoNi ұнаса, видеоға лайк басып, арнаға жазылып, комментарий қалдырып кетің. Танымалдылық және әсер. NoNiKZ көпшілікке арналған контент жасайды. Оны балаларды, жастарды көреді. Әр видеосы мыңдаған қаралым жинайды. Азамат Тұрсынбай ерекше аудиторияға бағытталған. Оның көрермендері терең ойланатын, ерекше видео ұнататын адамдар. Кей видеолары бірден танымал болмайды, бірақ кім көрсе есте қалады. Бірақ жалпы танымалдық, яғни халық арасында кең таралу тұрғысынан жеңімпаз NoNiKZ. Ұпай NoNiKZ-те 3, Азамат Тұрсынбайда 2. Стиль және жаңашылдық. Стиль дегеніміз әр ютубердің өзіндік қолтаңбасы. NoNiKZ өз стилін сақтайды. Ойын ойнайды, эмоция көрсетеді, көрерменмен сөйлеседі. Оның стилі қарапайым, көңілді, достық. Азамат Тұрсынбай әр видео сайын жаңа нәрсе ойлап табады. Кейде комедия, кейде қорқынышты, кейде философиялық видео. Ол әрқашан жаңа идея іздейді. Сондықтан жаңашылдық пен стиль тұрғысынан бұл ұпай Азамат Тұрсынбайға. Енді достар, нәтижеге шығарайық. Жазылушылар саны NoNiKZ-ге, видео саны NoNiKZ, контенттері Азаматқа, монтаж және визуал Азаматқа, танымалдылық NoNiKZ-ге, стиль және жаңашылдық Азаматқа. NoNiда 3 ұпай, Азаматта 3 ұпай. Яғни ұпайлар тең, екеуі де мықты. NoNiKZ тұрақтылықтың, еңбектің және танымалдықтың символы. Азамат болса шығармашылық пен идеяның өкілі. Бірі көңіл көтереді, бірі ойландырады, бірі ойын әлемінде, бірі өнер әлемінде. Екеуі де қазақ ютубының дамуына үлкен үлес қосып жатыр. Достар, ал сен кімге дауыс бересің?
Сол